Саламатсыңдар ма балалар? Қазақ тілі сабағын бастаймыз. Сабақтың тақырыбы мәтін және оның түрлері. Бүгінгі сабақта мәтін мазмұнын анықтаймыз. Сызба бойынша әңгімелеу мәтінін құраймыз. Жоспар мен суреттердің көмегімен сөйлеуді үйренеміз. Балалар, 52-ші жаттығуға қараймыз. Мәтінді мұқият тыңдаңдар. Балалар мысықты таспен ұрып қуалап жүрді. Біреуі мысықты ұстап алды. Екіншісі оның мойнына жіп байлап сүйремекші болды. Бәрін көріп тұрған Әлима әже балаларға ұрсып мысықты босаттырды. Сосын бәріне: "Іштеріңде жібі түзу бір бала болсайшы", деп кейіді. Мұнда жібі түзу деп дұрыс жүретін, тәртіпті, адамгершілігі бар адамды айтады. Мәтінге тәртіпсіз балалар деп ат қоюға болады. Себебі мұнда тәртіпсіз балалар туралы әңгімелеген. Мәтіндегі негізгі ойды анықтаңдар. Балалар нені дұрыс істемеді? Олардың әрекетіне өз пікірлеріңді жазыңдар. Балалардың жасаған істері дұрыс емес. Егер Әлима әже балаларға ұрсып мысықты босаттырмағанда, мысық өліп қалар еді. Балалар тәртіпсіз, мейірімсіз екен. Біз айналадағы жан-жануарларды, құстарды, өсімдіктерді қорғауымыз қажет. 53-ші жаттығу. Мақалдарды көркем жаз. Әдепті бала арлы бала, әдепсіз бала сорлы бала. Әдепсіз өскен адамнан тәртіппен өскен тал жақсы. Балалар, мақалдардың мағынасын топта талқылаңдар. 54-ші жаттығу. Сызба бойынша әңгімелеу мәтінін құра. Құрағаның көркем мәтін екенін дәлелдеңдер. Яғни мәтінде оқиғаның басталуы, оның әрі қарай дамуы, оқиғаның аяқталуы болуы қажет. Олай болса, балалар, біз Қошақан мәтінін құрастырып көрейік. Ерсұлтан мен Жансерік құмнан жуа терді. Олар жолдың шетінде қалған ақ қозыны көрді. Қошақанның енесі жоқ екен. Қошақан өз аяғымен жүре алмады. Ол өте әлсіз еді. Екі бала Қошақанды кезектесіп көтерді. Екі дос түс ауа Қошақанды ауылға аман есен жеткізді. Олар Қошақанды аға Шопанға әкеліп берді. Шопан балаларға алғыс айтты. Балалар, бұл әңгімелеу мәтіні. Мұнда оқиғаның басталуында Ерсұлтан мен Жансеріктің Қошақанды тауып алғаны әңгімелеген. Оның әрі қарай дамуында, яғни балалар Қошақанды кезектесіп ауылға алып келеді. Оқиғаның аяғында Қошақанды аға Шопанға тапсырады. Аға Шопан балаларға алғыс айтады. Шығармашылық жұмыс. Балалар, экрандағы суретке мұқият назар аударамыз. Сендер экраннан құстың жұмыртқасын көріп тұрсыңдар. Яғни жанды табиғат өлі табиғатқа айналуы мүмкін тақырыбында көпшілік алдында сөйлеуге дағдыланыңдар. Жанды табиғатты өлі табиғатқа айналдыру. Ол аз ғана уақыттың еншісінде. Мысалы, біз құстың жұмыртқасын жарсақ, ол өлі табиғатқа айналады. Ал құстың жұмыртқасына тиіспесек, ол құсқа айналады. Сондықтан да құстың ұясындағы жұмыртқаларына ешқандай зиянды әрекеттер жасамауымыз қажет. Сол кезде балапандар шығып өседі. Ол тірі табиғат болады. Ал егер ол жұмыртқаға адамдар зиянын тигізсе, ол өлі табиғатқа айналады екен. Екінші суреттен сендер қиярды көріп тұрсыңдар. Егер біз қиярды
күтіп баптап өсірсек, ол тірі табиғат болады. Ал осы қиярды үзіп алғаннан кейін ол өлі табиғатқа айналады. Біз қияр пісіп жетілгеннен кейін оны үзіп алып, өзіміздің қажетімізге жаратамыз. Сендер экраннан ағашты көріп тұрсыңдар. Ағаштар өседі, қоректенеді, тыныс алады, өнеді, көбейеді. Егер біз ағашты кессек, немесе сындырсақ, ол өлі табиғатқа айналады. Жоспарды толықтырып көрейік. Жанды табиғаттың өлу себептері. Адамдардың табиғатқа тигізетін зияны. Табиғи апаттардың әсері. Міне балалар, осы жоспар бойынша сөйлеп үйреніңдер. Яғни, тірі табиғатты өлі табиғатқа айналдыратын адамдар, табиғи апаттар болады. Осылардың әсерінен тірі табиғат өлі табиғатқа айналады. Балалар, бүгінгі сабақ сендерге түсінікті деп ойлаймын. Сау болыңдар.